Сәлем, достар, қалайсыздар, қалай жағдайларыңыз? Сіздермен бірге Кореяда тұратын мен Құлтынай. Бүгін Құлтынай тағы да сіздерге жаңа бейнежазумен келді. Құлтынай түннің бұрағында не істеп отырсың, алдыңда алар не деп таң қалып жатқан шығарсыздар. Бүгін сіздерге Құлтынайдың ешкімге айтпай жасырып жүрген бет күтімі құпиясымен сіздермен бөлісетін боламын. Қазір бізде сағат 11:30 болды. Осы уақыт Құлтынайдың ең бақытты уақыты деп айтайыншы. Себебі өзіме назар аударып, бет күтіміме назар аударатын ең керемет уақыт. Балам ұйықтап болғаннан кейін үйдің бірліктерінің барлығын бітіріп, одан кейін жұмыстарымды жасай отырып, бет күтімімді жасап аламын міндетті түрде. Бүгін соны сіздермен бөлісуді жөн көрдім. Бұрыннан бері, YouTube-ты ашқаннан бері маған бет күтімің жайлы айтшы, бет күтімің жайлы айтшы деген сұрақтар көп келетін еді. Бүгін тек қана Құлтынайдың ғана бет күтімі емес, жолдасының танысы қаңында үлкен бір косметологияда жұмыс істейді. Сол кісінің ақыл кеңесімен, тіпті сол кісінің ақыл кеңесін жақын арада мен теледидарында көріп қалдым. Атақты актрисада дәл сол амалды көрсетіп жатыр екен. Ал мен бұл амалды қолданып жүргеніме бір жылдан әжептеуір асып қалды. Осындай пайдалы нәрсені сіздермен бөлісуді жөн көрдім. Мен түн болғандықтан сәл жай айтып жатырмын, бірақ Құлтынай жай сөйлеп жатыр екен деп ұйықтап қалмаңыздар, бірге әдемі болайық. Бүгінгі бейнежазбада менің сіздерге қатты-қатты ұсынғым келетіні, егер де мүмкіндіктеріңіз болса, осы масканы жасап көріңіздер. Беттеріңіз әппақ әрі жылтыр болып жүреді. Ол үшін есіңіздің алдынан тіпті тоңазытқышыңызды ашсаңыз, соның ішінен таба алатын заттарды сіздерге айтатын боламын. Бүгінгі Құлтынайдың бір жылдан астам бет күтімін жасауға қажет заттарын сіздермен бірге көрсететін болсам, әрине ең бірінші бізге бал. Әсел дейміз ғой, мед. Осы қажет. Дәл осы сіздің бет күтіміңізге кәдімгідей көмектеседі. Балды айтпақшы, Қазақстандағы балды қолдансаңыздар, Кореяның балына қарағанда нәтижесі жақсырақ болады деп айтам, себебі Қазақстанның балы таза. Таза әрі пайдалы. Мен өзім Қазақстанға барған сайын, тіпті Қазақстаннан біздің таныстарымыз келіп жатса да, бал алдыртам. Ең бірінші себебі өте таза, табиғи болғандықтан. Корей балына қарағанда сіз Қазақстанның балын бетіңізге жағатын болсаңыз, нәтижесін менен қарағанда қайда тез көресіз деп айта аламын. Одан кейін әрине лимон. Қанша лимон жинамағасың дейтін шығарсыздар, лимон міндетті түрде қажет. Бүгінгі бет күтімнің осы лимоны міндетті түрде. Бұл лимонды тазалап жуып қолданасыздар, қазір айтамын тағы да, мына жатыры бар үйде. Біздің тоңазытқыштың ең соңғы бөлігі менің түрлі бетіме жағатын маскапектеріме, маскаларыма арналған. Және кез келген үйден табатын, кез келгеніңіздің шкафтың ішінен шығатын ұн. Әрбір қазақтың үйінде бар ұн. Ұнды бетке жаққан не істеп қарап қалуларыңыз мүмкін, бірақ дәл осы ұн сіздің бетіңізді ағартады. Сондықтан үйіңізден ұн табылады, лимон табылады, бал табылады. Демек, Құлтынаймен бірге әдемі болуға қалай қарайсыздар. Ал енді осы дайын лимон, бал, ұн бар ғой. Енді осыларды біз араластыруымыз қажет. Ол үшін әрқайсымыздың үйімізде бар болады, немесе дүкеннен сатып алуға болады. Сокты сок алатын, мына лимонды тазалап жуып, осының ішіне салып, лимонның согын сығып аласыздар. Лимонның согы осыдан шығады. Мына өте ауыр болғандықтан және лимонның согын тазалап алу үшін менің күшім жетпейді. Сондықтан мен жолдасыма аптасына екі рет міндетті түрде лимонның согын осылай бір банка қылып толтырып алып аламын, жасатып аламын. Соны мен аптасына екі рет жасатамын да күніге қолданамын. Бүгін менде осы қалған екен, соны көрсететін боламын сіздерге. Және де әрқайсысын араластырып айтатын боламын. Бірінші араластырып дайындап алайын, одан кейін бетімді жуамын. Мына үйлеріңізде мынау болатын болса, жолдасыңызға қолым ауырып жатыр, жасап берші, лимонның согын алып берші десеңіз, жолдасыңыз аптасына бірінші кездері не істейсің мұнда бүйтіп сұрайтын таңға. Қазір бітетін уақыты болғанда лимонның согы таусылып қалған жоқ па, таусылып қалса айт, алдын ала дайындап беремін деп уже біледі. Үйреніп қалған бір жылдан асқандықтан. Сондықтан егер де сіздердің жолдастарыңыздан махаббат сезінгілеріңіз келетін болса, онда осындай бір кішкентай нәрселерден бастаған жақсы шығар, иә. Көмектесіп тұрады, көмектескен және өте жақсы. Бірінші мынандай бос ыдысқа мес, енді сіздерде сұрақ болады, қаншадан қалай араластырамыз деген. Мен айтар едім, қанша лимонның согын құясыз, сонша әсел бал құясыз. Мен дәл қазір екі күнге жететін жасаймын, бүгінге және ертеңгі таңертеңге.
Балды, егер де сіз лимоннан, кейде кейбір жандардың беті лимоннан аллергия беру мүмкін. Сондықтан, егер де аллергия беріп, бетіңіз қышып, ашып жататын болса, онда әселін көбірек бал, лимонын азырақ қоссаңыз да болады. Мен дәл қазір ұш қолдан жүрген біраз болғандықтан көзбен көріп кете беремін. Лимон мен әселді бірде бір қылып жасасаңыз болады. Міндет түрде бірде бір. Екеуін жақсылап араластырып болғаннан кейін ұнды қосасыз. Лимон беттегі скрабтарды, бетіңіздегі кірлердің бәрін тазалап, пораларыңызды ашып, как скраб сияқты рөл атқарады. Және де одан бөлек лимон бетіңізді өте жақсартады. Балды айтпай қояйын, балдың пайдасын барлықтарыңыз жақсы білесіздер. Одан кейін ұн. Ұнды мен басында менде ұн қосады ма деп таң қалып сұраған тұғым. Бірақ ұнда ең құпия ұнда екен. Ұн беттеріңізді ағартады. Кейде Инстаграмда болады енді. Ақтанып жатыр деп айтпай қойыңыздар, бірақ Инстаграмда кейде бетіңіз аппақ теп-тегіс қой, не жағасыз деп сұрап жататын қыздар кездеседі. Сол кезде мен күлетін негізінде тағы да теледидар арқылы, осылай экран арқылы көрген қыздар бетіңіз таза, әдемі ғой деп айтып жатады, бірақ аудармаға шыққан кезде, переводқа шыққан кезде кездескен қыздарымыз көбінесе бетіңіз теледидар қарағанда әлдеқайда аппақ, жылтырап тұрады ғой деп күледі. Және кішкентай екенсіз ғой деп бетіңіз кішкентай деп күледі. Айтамында теледидар 5 кг ауыз көрсетті. Сонымен дәл осылай жақсылап араластырғаннан кейін міндетті түрде ұнды қосасыз. Ұнды қанша қосу керек? Ұнды бетіңізге маска жаққан кезде сылдырлап ағып кетпейтіндей мөлшерде қоссаңыз болады. Және ол бетіңізге жаққан кезде ағып кетпесе болды. Сондай мөлшерде ғана араластырасыз деп түсінсеңіз, бетіңізді жуып келіп, таза бетке, сабындалып жақсылап жуылған таза бетке жақсаңыз, одан кейін 15-20 минут күтесіз, мен кейде жұмыс істеп отырып 30 минуттан асып кететін кездер болады. Күтіп, кейін жуып тастап, ұйықтасаңыз таңертең бетіңіз жылтыр әдемі болып тұрады. Мұны осылай араластырып алдым. Қаншалықты араластыру керек деген кейде сұрақ болып жатады. Міне, былай осындай болып тұрса болды, бірақ бастысы бетіңізге жаққан кезде ағып, салбырап түсіп кетпесе болды. Осылай жасап аласыз. Енді құлпынай бетін жуып келеді. Ал, тез бетімді жуып келем, одан кейін жағып көрсететін болам, Микрофон шеше тұрайын, су тиіп кетсе бұзылады. Сіздер бояусыз құлпынайды көріп үйреніп қалғансыздар, Бояусыз тұрым осындай, әйбеттейсіздер. Қылпына YouTube-та боянып тұрып, боянып түсірем деп, боянбасаң бір түрлеген сіңдер деп айтсаңыздар ренжімеймін. Бар тұрым осы енді. Енді осындай менде маска жағатын бар. Үйде бұрында бір крем алған кезімде қосылып келген. Жоқ болса, қолмен жақсаңыздар да болады. Негізі оның қолмен жаққанын тұрған еш нәрсе жоқ. Қалың етіп жақсаңыз да болады, жұқа етіп жақсаңыз да болады, өзіңіз білесіз. Дәл осыны мен өткен теледидарда атақты актрисада көрсетті деп айттым ғой. Бе Джонгук деген актриса бар, танитын жандарда бар шығар. Сол кісі, ол кісінің қолдан жүрген 3 жылдан асты деді ме, 4 жылдан асты деді ме? Көп болды қолдан жүрген, ол кісі тіпті күніне 2 рет қолданады екен. Енді оның бетін айтсам, басқа актрисалардың өзі таңғалып, өте беттеріңіз жас көрінеді деп айтады. Ол кісі айтқан кезде бір программаға шығып айтты. Осылай дәл осыны қолданып жағамын, жағып жүргеніме бірнеше жыл болды. Яғни мен содан нәтиже көріп жатырмын деп айтты да. Мен мен жасап жүргенім жақсы екен ғой деп күліп алдым. Бір қызығы, осылай жаққаннан кейін 30 минут ұстап жуып тастайсыз ғой. Жуып тастағаннан кейін әрине ары қарай мен наборларды жағамын, өзімнің тонер, скин, лошн дегендер міндетті түрде жағып ұйықтаймын. Жуып тастап жай ғана ұйықтап қалсаңыз, бетіңізге еш нәрсе шықпай ұйықтап қалсаңыз әжім түседі. Сондықтан ары қарай да бет күтімін жасаймын негізінде. Наборларды толығымен жағуға тырысамын. Таңертең тұрып бетіңізді жуған кезде ана әсерді сіздер маған рахмет айтасыздар, шынын айтамын. Бір рет беттеріңізге осылай ерінбей бір ай жағыңыздаршы, күніге ерінбей. Білем, барлықтарыңыздың бала шағаларыңыз бар, үйде кейде бет күтіміне шама жетпей ұйықтап қаламыз ғой, бірақ сонда да міндетті түрде как үй жұмысы ретінде есептепсіздер. Тура бір ай жағып жатыңыздаршы, бір айдан кейін маған құлпынай рахмет деп айтасыздар. Бояусыз тұрым осы, енді ренжімейсіздер. Ал енді сіздерге сөйлеп отырып, арасында телефон көріп үлгердім, ары бері жүріп үлгердім, жұмыстарын отыз күн жұмыс жасап алдым, 20 минут өтіп кетіпті. Енді бетімді жуып келіп, одан кейін сіздерге көрсететін боламын. Жуып келем тез, құлпынай кетті. Осындай болып тұр, кәдімгі
біріншіден бетім тегіс, және тайғанақ болып тұр деп айтсам болады. Қан бетім тайғанақ болып тұр. Одан кейін, бірақ негізінде мен тағы бірінен бар, міндетті түрде бетімді жуғаннан кейін 3 секунд, 1 минуттың ішінде мен тонер, лашон дегендерді жақпасам, бетім тартылып кетеді. Осылай артынан жаңағы мен айтқан наборды қолдансаңыздар болады. Тонер, сыворотка, эссенция дегендерді қолдансаңыздар болады. Мен қазір қолданып жатқан наборларым көрсетейін десем, жарнама болып кетсем деп отырмын. Сондықтан жарнама салғым келмейді. Сондықтан жай ғана жаққанды ғана көрсетейін, иә. Осылай артынан мен міндетті түрде барлығын жағып, 3-4 сатысын жағып ұйықтаймын. Таңертең бетім дегенен керемет болып тұрады. Әлемдегі ең сұлу, керемет, ең асыл адам, ең әдем адам ол сіз мені көріп отырған асыл жандар, әдемі қыздар. Бейнежазбаны соңына дейін көргендеріңізге көп-көп рахмет. Құлпынайдың сәл де болса көмегі тисе, мен соның өзіне ризамын. Жаман сөз жазбаңыздар деймін. Әдемі секесін деп жаман сөз жазбаңыздар. Барлықтарыңыз жақсы көремін, сау болыңыздар. Қайырлы түн.